Хабарымыздың соңында орайына кезек берейік. Өңірде дауылды ескерту жарияланды. Қазгидромет мамандарының мәліметінше, ертең, яғни қарашаның 13 күні облыс аумағында көктайғақ және бұрқасын болуы мүмкін. Ауа температурасы түнде -5-7 градус, күндіз 0-2 градус шамасында болады. Бұлт көшіп, күндіз қарарала жаңбыр жауы ықтимал. Осыған байланысты төтенше жағдайлар департаментінің мамандары сақтық шараларын қаперде ұстауға жеттігін еске салады.